Құдайдан қорықпағаннан қорық. Құдайдан қорқу дегеніміз мұсылманның 5 шартын орындау. Құдайдан қорықпаған адам бұл өмірде ештеңеден қорықпайды, өйткені ол ешкімнен қорықпайды, ешкімге сенбейді. Сондықтан ол кісіден барлық нәрсені күтуге болады. Құдайдан қорқу дегеніміз бұл енді Алланың бізге неткен парыздарын орындау дегендей жаңағы үкімдерін. Содан кейін жаңағы 5 парыздың өзі де сол Аллаға құлшылық қылудың өзі сол Құдайдан қорқуға жатады. Біреуге жамандық істемеу керек дегендей. Енді ол Құдайдан қорықпайтын адам ол өте қауіпті адам деп есептеймін мен өзім. Құдайдан қорықпаған адамнан бәрін күтуге болады ғой енді. Аллаһ субхана тағала бізді жаратты осы өмірге, бүкіл адамды осы өмірге әкеліп, Құран түсіріп, соны пайғамбар жіберді Мұхаммед саллаллаһу алейхи вассаламды бізге соны үмметтер болып келеміз. Құран оқып, намаз оқып. Алла тағала бізді жаратты. Алла тағала өзін алады. Біз топырақтан жаралғанбыз, топыраққа барамыз Алланың қасына. Алланың ең сүйікті құлы ол иманды, иманды адамдар. Иман деген жерде бәрі бар. Енді бұл имансыз адамдардан қорқ деген сөз ғой. Имансыз адам Құдайдан қорықпайды. Құдайын есін алмаған адам, Құдайды ойламаған адам ешнәрседен қорықпайды. Құдайсыз адам ол сайтанмен байланысады ғой деп ойлаймын, Алла өзі кешсін. Сондықтан біз әрқайсымыз Құдайдың құлымыз біздің, ата бабамыз айтқан пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаһу алейхи вассалам үмбетіміз дейді. Әрбір Құдайдың құлы өзін жаратқан Құдайдан қорқу керек. Құдай бізге ырызғы берді, несібе берді, Құдай бізді жаратты, жарық күнді сыйлады, бала шаға сыйлады, мал мүлік сыйлады. Сондықтан біз алдымен өзіміздің жаратушымыз Құдайды тануымыз керек. Сол Құдайды танысақ, дүние бізге жақсы болады. Құдайды танысақ, мына айналамыздағы халықты да танимыз. Елдің бәрі өзің сияқты. Өзіңсің. Сондықтан сен жаңағы Алладан қорқсаң, біреуге берген уәдеңде тұрасың. Біреуден алған нәрсеңді уақытында бересің. Біреуге көмектесесің. Мына қазіргі кезде телевизорда болсын, газетте болсын, басқа жерлерде болсын, балам ауырып қап еді, соған әфриш жасауға ақша таппадым деген мәселе көп шығады. Енді біз барымыз, жоғымызға қарасақ, барлығы ақшалы адамдар көп қой, соларға уақытында қараса жақсы болар еді. Ол Құдайдан қорыққан адам сол жаңағы біреудің ауруына, біреудің жаңағы аштығына көмектеседі. Құдайды ойламаған адам оған көмектеспейді. Мысалы, мешіттің алдында жоқ-жітік адамдар жиналады. Солар Алла үшін бір нәрсе тастап кетіңдерші дейді. Ал енді сен білесің көптеген адамдарды, қалталы адамдарды, соны қарамай өтіп кетеді. Енді Құдайдан қорыққан адам жаңағы өзі сияқты Алланың жаратқан пендесіне қол үшін беріп, аздап болса да жаңағы көмектеседі. Сол менің ойымша Алла тағаланы естен шығармай, Құдайдан қорқып жүрген дұрыс қой деймін. Бұл тек иманды адамдардың ғана қолынан келеді. Иманды адам деген екі дүниені бірдей ойлайды. Мына дүниені ойлайды, ана дүниені ойлайды. Жұрттар ойлайды, біреу ауырып көмек сұраса, өз ауырмайтындай. Оны Алла біледі, ертең оның да ауырып қалуы мүмкін. Ол ойлайды, мен жаңағы бармын, баймын, маған бәле келмейді деп. Алла біледі оны, ертең оның жаңағы байлығы таусылып, денсаулығы төмендеп, сөйтіп қалуы мүмкін. Сондықтан Алла біледі деп өзінің денсаулық кезінде садақа беріп, өзінің денсаулық кезінде жетім жесірге көмектесіп, өзінің жаңағы әл қуатының бар кезінде әлсіз адамға көмектескен, тіпті жетім көрсе маңдайына сипап, жесір көрсе жаңағы қол үшін берген адамдар жақсы. Бұл тек Құдайдан қорққан адамдардың қолынан келеді. Бәріміз де Алладан қорқайық, бәріміз де Алла үшін, Құдай үшін айналамызға қарап жүрейік. Біреу құлап баратса сүйеп көмектесейік, біреу жылап жатса уатайық, біреу жаңағы қатты қайғырып тұрса, бір нәрсе
керек деп тұрса, шама келгенше оған көмектесейік. Сол дұрыс қой деп ойлаймын. Баршамыз мұсылман халық болғаннан кейін, ата-бабаларымыз осы ислам дінін имандылықты ұстанғаннан кейін, жалпы бұл жерде айтылған нәрсе Құдайдан қорқу керек екендігі, яғни Алладан тақуа болу керек. Алланың әрбір тиімдарынан тиіліп, бұйырған нәрселерінің үстінде болу керек екенімізді жалпы осы мақалдан түсінеміз. Екінші жағы Құдайдан қорықпағаннан қорық дегенде жалпы бұл Құдайдан қорықпай жүрген адам жүрегінде иманы жоқ деген сөз. Оның исламы жоқ жүрегінде, ақиретке деген сенімі жоқ адам бұл әрбір нәрсеге барады, әрбір жаманшылыққа барады. Біреудің аманатына қиянат қылады, біреуге қастандықта жасай салады, біреудің өмірін қия салады. Енді неше түрлі нәрселердің барлығын жасай алады. Осындай адамнан қорқ деген мағына шықпайды, бәлкі оның амалынан сақтан деген, іс-әрекетінен сақтан деген нәрсе шығып тұрды. Өйткені шариғатымыз адамнан қорқ деген нәрсені бұйырмайды, ондай қағида жоқ. Бәлкі Алладан ғана қорқу жүректің сондай бір үш халде бір нәрсеге бағынышты болатынын білеміз. Бірінші қатты жақсы көргенде, сол жақсы көріп тұрған нәрсеңе жүрегің бағынышты болады. Және қатты үміттенген кезінде үміттеніп тұрған затыңа бағынышты болады. Және қатты қорққан кезінде. Сондықтан бұның барлығы адамның ақидасына сеніміне байланысты болғандықтан Құранда «О ия фаттақун» деді, «Менен ғана қорқыңдар» деді. Яғни Алладан ғана қорқамыз. Сондықтан бұл жердегі түсінетін пайдалы нәрсеміз, бәлкі сондай қоғамда адамдар болады, имансыз, сондай тексіз кісілер болады, бәлкі ол кісілердің жасайтын амалдарын, жаман амалдарының алдын алу, сақтық шараларын көру, барлығын жасап біткеннен кейін бармағын шайнап отыр деген нәрсе болмайды екен. Енді түйіндейтін болсақ, тақуалықпенен бұл ақиреттің азығы. Осы дүниеде жаңа пайғамбарымыз саллаллаху алейхи салам хадисінде келеді. Сен осы дүниеде жолаушы адам сияқты өмір сүр дейді. Жолаушы адам сияқты өмір сүр. Мысалға бір жерде отырып, бір ағаштың көлеңкесінде отырасың, кішкене демаласың, сосын қайтасың. Басқа жаққа жүресің, басқа өзіңнің ниет еткен мақсат деген жеріңе қарай қадам қоясың. Сол сияқты адам деген өзі көшіп жүретін бір жолаушы. Мұсафір, бұл жолаушыға Алла Құдай Құранда айтқан «Отазауаду» деді, «Ей, пенделерім, аз қалыңдар» деді осы дүниеде. «Фаинна хайра зәді тақуа» – азықтардың ең хайырлысы тақуалық деді осы дүниеде. Тақуалықты ұстанған адам, қаншалық ұстансақ тақуалықты, Құдайдан қаншалықты қорқсақ, онда біздің ақиретке жинаған азығымыздың соған лайықты түрде болатынын. Егер азығыңыз көп болса, сіз орта жолда шөлдеп болмаса, қарныңыз ашып қалмайды. Бәлкі сіз бұл жерде азығыңыз тақуалық болса, иншалла сол тақуалық деген азығыңыз сізді жәннаттың есігіне дейін алып барады, иншалла. Бір ғалымдарымыз қалай тақуалықты түсінеміз деген кезінде өздерінің іштихат етіп жасаған бір ойларын айтады да, жалпы тақуалыққа берген бір бағасын айтады. Тақуалық дегеніміз бір шеңберді сызсаңыз, сол шеңбердің ішіндегі Алланың рұқсат еткен, Алла істе деп бұйырған, ол тамақ болсын, ішіп жем болсын, ол жасайтын құлшылық ғибадатымыз болсын, сол шеңбердің ішінде болады деп айтқан. Ал Алланың тыйым салған істеме деген амалдар сол шеңбердің сыртында дейді да. Ал сен тақуалық деген, тақуалықты ұстанып жүру деген адамның жүрегінде мені сол Алла өзі парыз еткен, Алла бұйырған сол шеңбердің ішінде мені көрсе екен, сол жерден тапса екен деген сенімде жүру. Мені ұнатпайтын тыйған амалдардың үстінде таппаса екен, бәлкі ол жерден қашық жүрсем, алыс жүрсем екен деген сенімде жүру, бұл тақуалық. Яғни тақуалық дегеніміз Алланың қарапайым тілмен айтатын болсақ, Алланың бар екендігіне, бір екендігіне шынайы күмәнсіз сеніп, Аллаға бас ұрып,
намаз оқып ғибадат қылу. Міне, тақуалықтың ең төресі осы. Ізгіліктің жаңағы төресі, шыңы, адамгершіліктің шыңы, міне осы. Ал енді оның қасында, тақуалықтың қасында қорқыныш, жалпы қорқыныштың қасында шариғатымызда үрейдің қасында жалпы үміт деген бірге жүреді. Қатты қорқып болды, мен сондай күнәһармын, барлығын істедім, ешқандай үміт жоқ деп барлығын жауып, бүкіл есіктің барлығын солай қатты жаңағы үмітсіздікпен өмір сүру және бұл теріс деп қаралады шариғатымызда. Бәлкі қорқыныштың қасында үміт те бірге жүру керек. Яғни ол үміт дегеніміз Алланың рахым мерімі, уасият күлі шей, бүкіл нәрсені сыйдырған. Яғни Алла әрбір күнәні кешіруге құдіреті жетеді, әрбір күнәні кешіре алады, оған қадір біздің ақидамызда. Сондықтан ондай екен, бұл жерде Алланың рахым меріміне деген үмітіміз де болу керек. Сол орталықты ұстансақ, иншалла бұл тура жолда жүрген адамның белгісі осы деп саналады иншалла.